Мұсылмандарға донор болуға бола ма? Қайтыс болған адамның ағзаларын науқасқа салуға рұқсат па деген сұрақ келіпті. Енді ең бірінші біздің менталитетті деп айтайық. Әлі бұл қалыптаса қоймаған дүние. Кейбіреулер қорққандықтан жәндегі әсіресе біздің марқұмдарға деген құрметіміз ерекше болғандықтан көбісі рұқсат емес деп есептейді. Қайтыс болғаннан кейін тіпті марқұмның өзі рұқсат берсе де туыстары көмпей жатады. Кейбіреулер оны дінге байлап жатады. Енді дінде бұл ота мәселесі технология дамығаннан кейін ол жоғары деңгейге көтерілгеннен кейінгі осы сұрақ туындап жатқан мәселе ғой, енді бұрын туындай қоймаған. Бұл жөнінде ғұламалар, ислам әлемі ғұламалары екі түрлі пікір айтады. Болмайды дегендер де бар, бірақ көпшілігі шарттармен болады дейді. Осы жөнінде біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ғұламалар кеңесі құптап ағза ауыстырудың үкімі атты жаңағы пәтуа шыққан. Сол пәтуада белгілі шарттармен қайтыс болайын деп жатқан адам өз ағзасын басқа біреуіне беруге болады. Ең бірінші шарттардың басында бұл сатылмау керек. Екінші, мынау нәсілдік мүшелерге қатысты болмау керек. Үшінші, бұл іші босап қалатындай бүкіл ағзасын беріп жіберуіне болмайды. Және сол тиісілі тараптың, врачтардың жеті қадағалауында болу керек. Осындай шарттар негізінде марқұм болайын деп жатқан адам өз ағзасын басқа біреуге беруіне болады. Бұл бірақ ағза беру нақты өлім хәлі расталғаннан кейін амалға асу керек. Осындай шарттарда өз ағзасын басқа біреуге адам бере алады. Бұл дінімізде құптарлық тірлік болып есептелінеді. Сауапты амал болып есептелінеді. Бірақ ешкімді мәжбүрлемеу керек, бұл ерікті түрде болатын нәрсе. Демек, нәсілдік мүше деген жыныс мүшесін беруге болмайды ғой сонда, да? Иә, жыныстық мүшелерді ауыстыруға, ондай жаңағы беруге тыйым салынады шариғат. Сосын ең соңғысы дәрігерлердің тарапынан сұраныс болу керек дедіңіз бе? Дәрігерлердің тарапынан жіті қадағалану керек. Мысалы жаңағы әлбетте мына қазіргі сол саламен айналысатын адамдар бұл онсыз да жіті қадағалатын нәрсе деді. Бекерден бекер жайдан жай біреудің мүшесін алып және екінші сәйкес келмейтін адамға қоя салмайды дейді. Бәрі алдын ала зерттеледі дейді. Түсінікті. Сапарда намаз қаза болса, қазасын толық өтеу керек пе депті бір көрермен. Сапарда намаз қаза болса, оны қаза болғаннан кейін сол сапарда қаза болған намаздар қысқартылып өтелінеді. Қысқартылып дегені, мысалы, 4 рәкаттық парыздар, сапарда 2 рәкат оқылу керек болса, сапарда жүріп қаза қылып алды ма, оны үйге келгеннен кейін, тұрақты болғаннан кейін де сол 2 рәкат қып өтейді. Қысқартып өтейді. Және сапарда қаза болған сүннет намаздар қазасы өтелінбейді. Тек қана парыз бен үтір намазының қазасы өтелінеді. Мына таң намазы ғана түске дейін өтелінсе, қаза болып қойып, онда сүннеті де қоса өтелінеді. Осы намазды қаза қылуға байланысты тағы бір көрерменімізден мынадай сұрақ келген екен. Сапарда жүріп үтір намазын қаза қылып қойдым, оның қазасын өтеу керек пе, қай уақытта өтеуім тиіс депті. Енді үтір намазы демек өтелінуі керек. Үтір намазы 3 рәкат болғандықтан қысқартылмайды. Yeah. 3 рәкат намаздар қысқартылмайтындай үтір де қысқартылмайды. Және оны жайында қаза қылған кезде де қай уақытта өтесе де өзі біледі. Иә. Негіз жалпы қазаны өтеген кезде қазаны өтеуге ешқандай талап жоқ. Кез келген уақытта, мынау жайындағы намаз оқуға тыйым салынған үш уақыттан басқа уақыттарда қазасын өтей береді. Реттілігінде сақтау шарт емес. Біздің негізгі көзқарас Ханафи мазхабында қазалардың реттілігін немесе уақыт кірген намазбен реттілігін сақтау шарт емес. Егер ол тәртіп иесі болмаса, яғни өмірінде 6 уақыт намаз қаза қып қойған болса, ол адам не істейді? Қаза өтегенде реттілікті сақтамай қойса болады.